Бүгін ардақты да аяулы, жаны таза, пейілі кең, аяулы анамның туған күні. Алла деніңізге саулық, өмір жасыңызды ұзақ еткей. Ананың тілі, ананың махаббаты, ананың тілегі. Тіл жетпес бір жатқан теңіз емес пе? Па шіркін, ананың айналып толғанғаны кімнің есінен кетеді дейсіз? Шырылдап жерге түскеннен ақ сенің ең бір жақының, ең бір досың, ең бір ұстазың бар. Ол ана. Сен жан болып дүниеге келдің. Сенің іздейтінің бір-ақ жан, ол ана. Ол сен үшін мына жалпақ дүниеден де үлкен, заңғар. Сондықтан да сен бір жанды іздейсің, білесің, ол ана. Міне, анаға деген махаббат сенің құндақта жатқан күніңнен ақ беріледі. Ана деген сөздің өзі ыстық. Ана десе, толқымайтын жүрек, сезбейтін сезім мүмкін емес шығар. Ана, сізді отбасымыздың атынан туған күніңізбен құттықтаймыз. Біз сізбен біргеміз.